Мен Кейсуки есімді жапон мұсылманымын. Жапонияда инженер болып қызмет етемін. Қазіргі компанияма исламды алдыңғы жылы қабылдағаннан кейін орналасқан едім. Жапония мұсылмандардың мемлекеті болмағандықтан, жұмыстағы бастығыма өзімнің мұсылман екенімді айтып, және күніне 5 уақыт намаз оқуым керек екенін түсіндірген болатынмын. Альхамдулилля, бастығым жұмыс барысында өзге мұсылмандармен бірге қызмет жасағаннан болар, маған қарсы еместігін айтып, намаз уақыты келгенде құлшылық жасауыма рұқсат берді. Жұмыста намаздарымды емін-еркін оқимын. Ал кездесуде болсам, әріптестерімнен кішкене уақытқа сұранып, намазымды оқимын. Егер маңызды іс-сапармен жат жерде болсам, жақсылап дәрет алып, намаз оқуға ыңғайлы бос бөлме тауып, құлшылығымды уақытылы орындаймын. Арнайы намазханалар болмағандықтан, маған қажет заттарды өзіммен әрдайым бірге алып жүремін. Солардың бірі қалталы жайнамазым. Жайнамазым маған ұнайды, себебі ол жеңіл, әрі жіңішке, және сөмкемде көп орын алмайды. Жайнамазымның арнайы дорбасы да бар, осы себепті жайнамазымды жоғалтып аламын деп еш алаңдамаймын. Жайнамаздың материалы су өткізбейтін болғандықтан, мен жаңбырдан кейінгі дымқыл жерде де намазымды оқи аламын. Жайнамазым өте ыңғайлы. Бұл Pocket Сиджеда, менің қалталы жайнамазым. Оны әрдайым өзіммен бірге алып жүремін. Ал сіздер, бауырларым, намаздарыңызды әрдайым уақытылы оқисыздар ма?